Өңір дейқандары шілденің басынан бастап егін ору науқанына білек сыбана кірісіп кетті. Өткен жылы да жақсы өнім жинаған дейқандар қауымы биылда шығымы тәуір екендігін айтады. Терек ауданы Новопавлов ауылдық округіндегі Мәдиев шаруа қожалығы да егін ору науқанын бастады. Аудандағы егіс алқаптарының тыныс-тірлігі туралы тілші тарқатады. Теректі ауданына қарасты Мәдиев шаруа қожалығы 23 жылдан бері тек мал шаруашылығымен ғана емес, егін шаруашылығымен де айналысып келеді. Бүгінгі таңда күздік дақылдарды оруды бастап кетті. Осы қожалықтың жалпы көлемі 7000 гектар жері болса, соның 5200 гектарына түрлі дәнді дақылдардың тұқымы себілген. Қалғаны мал азығы үшін шабындық пен жайылымдық жер болып есептеледі. Егін алқаптарымен қоса төрт түлікті тең өргізген Сәлімбай Мәдиев өңірге аты мәлім шаруа адамы. Техника тілін де терең меңгерген ол, қол қусырып үйде жатуды ар санайды. Сондықтан болар таңның атысы күннің батысы қайнаған еңбектің ортасында жүр. Самал желмен тербелген егін жайдағы қарабидай мен күздік дақылдардың шығымы тәуір. Орташа есеппен гектарына 25-30 центнерден өнім алынуда. 5200 гектар егістің енді биыл деген 4000-нің үстінде орып алу керек. Былтыр деген күзде 845 гектар деген күзгі дәндер ектік, соның деген күзгі бидай деген 280 гектар, қара бидай деген 565 гектар. Қазір біздер тұрған жеріміз бұл күзгі бидай, осы полені бастап нетіп атым, жартылап сатып қойыз деген. Өнімі қазір деген 32-33 центнер гектарынан беріп тұр. Бұлай санағанда мұна екі комбайн жүр, жарт сағатта байқап тұрсыңыз қой, бір бункер толтырып алады, бір бункер 4 тонна ғой. Бір бункер, мұна үлкен комбайнердің. Сонда деген сағатына деген, каждый комбайн 8 алғанда 15-16 тон өнім алып тұр ғой, сыным болмаса. Шаруа қожалығы басшысының айтуынша ауылдық жерлерде қарапайым еңбек адамдары тапшы, механизаторлар жетіспейді, малшылар да қолдарына құрғыстауға құлықсыздығына қынжылады. Александр Черепахин осы қожалықта 15 жылдан бері комбайнды тізгіндеп жүр. Жұмысым өзіме ұнайды. Еңбекті шын сүйгеннің арқасында отбасымды асырап отырмын. Менің атам да әкем де қарапайым еңбектің тайқазанын қайнатып механизатор болған. Мен солардың ізін басушы ретінде осы қожалықта 15 жылдан бері комбайн айдаймын. Қынжылатыным ауыл жастары қолдап жұмыс жасауға құлықсыз. Қожалықта сонымен қатар майлы дақылдар себілген. Қазір таңда өсімі жақсы. Жалпы теректі облысымыздағы егіс алқабы көп аудан. Аудан бойынша 82 шаруа қожалығы дән дақылдар егумен шұғылданады. Ерте көктемдегі тұқым себу науқанына 392 техника жұмылдырылған. Мемлекет тарапынан жанар жағармай арзандатылған бағамен беріліпті. Жалпы күздік дақылдардың түсімі жаман емес, орташа өнімділік 25. Бастаған шаруашылықтардың айтуына қарағанда жинаған күн сайын жедел ақпаратқа сәйкес күздік осы күздік бидайдан соң күздік қара бидай жинау жұмыстары басталады. Содан өз кезегімен дәнді жаз бидай, арпа, жаздық дәнді дақылдардың түсімі онша нашар емес енді деректерге жинаған ақпараттарға сәйкес. Сонымен қатар дәнді дақылдар жинаумен қатар ауданда егін шөп жинау науқаны да басталды. Қазіргі уақытта 13000 тонна шөп жиналды. Сосын өткен жылдың 23000 тоннасы қалдық шөп қалды. Соның барлығымен есептегенде 27%-ке қажеттілік орындалды. Не ексең, соны орасың деген қағиданы ұстанған теректілік дейхандар биылғы күзде де жақсы өнім алатындықтарына сенімді. Өйткені маңдайдың терісінген егіс алқаптардың шығымы тәуір. Самал желмен тербелген бидай масақтары осы сөзімізге айқын дәлел бола алады. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.